Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіз. Каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Бүгін скидкадағы заттарды қай жерден көруге болатынын және скидкаға шығатын заттарды көрсетемін. Ең бірінші мына розовый қапшыққа кіріп, бірінші скидканы көреміз. Бұл жерде тек қана брендовый заттарға скидка болады. Көбінесе техника, мынандай нелер, телефон, сондай электроникалар шығады бұл жерге. Міне қараңыздар, тек қана брендовый заттар. Бұл жер түсінікті. Сосын мынау будильникқа кіреміз. Бұл жерде де брендовый заттар. Бұл жерде 51% скидка деп қойыпты мына бірінші іш киімге. Сосын 30-41% скидка. Қазір қанша сағат қалғанын көреміз. Осы жерге кіресіздер, 37-16 секунд, жарты сағат қалыпты скидкаға. Сосын мына 23:00, жарты сағаттан кейін болатын скидка. Мына қараңыздар, жарты сағаттан кейін осы скидка басталады. Скидка бір сағат жүреді. Бір сағаттан кейін бұл заттардың скидкасы бітеді. Сосын бұл бір сағаттан кейін тағы мына жоғары қарай көтерілсеңіздер, мына 12:00:00 деп тұр, 12. Осы жерге кірсеңіз, бір сағаттан кейінгі, 1,5 сағаттан кейінгі скидкалар басталады. Міне осы скидканы осылай көрсеңіздер болады. Өзіңізге ұнаған заттарға жүрекше басып қоясыз. Сосын сол скидкаға шыққан кезінде заказ бере берсеңіздер болады. Қараңыздар, барлығы брендовый заттар. Тек тамақтарға мынандай заказ беруге болмайды. Менің видеом пайдалы болған болса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.